Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем достар! Денсаулық өмір бұлағы және біздің бірінші байлығымыз демекші Денсаулық сағаты рубрикасына қош келдіңіздер. Біздің рубрикада біз әр түрлі факторларменен, мәліметтерменен, кенестерменен бөлісіп, шын жүректен сіздердің дендеріңіз сау болғанын қалаймыз. Сол үшін біздің рубрикаға қош келдіңіздер. Дайындалып тұрыңыздар. Өткені келесі минуттарда қызықты фактілерге ие боласыздар. Енді достар, ең бірінші байлығымызды қолымызға алып, алға кеттік. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер. Соңғы жаңалықтар. Қызықты факторлар. Біздің рубрикада. Қытай зерттеулері, көптеген зерттеулер бар ғой. Соның арасындағы осы тақырыпты біз бүгін таңдадық. Соны денсаулық сағат бағдарламасында өткізіп жүрміз. Біздің бағдарламамызға қош келдіңіздер, құрметті достар, құрметті біздің тыңдаушыларымыз. Ары қарай жалғастыра кетейік. Робертсон жасаған графиктерді. Бірінде жануар ақауызын тұтыну мен бүйрек тастарының пайда болуы арасындағы таң қаларлық байланыс көрсетілген. Графикте көрсетілгендей, Ұлыбританияда 1958-1973 жылдар аралығында күннен бір адамға 21-ден астам бір унциядан сәл аз. Жануар ақауызын тұтыну жылында 100 мың адамға бүйрек тастарын анықтаудың жоғары билігімен байланысты. Бұл өте қызықты байланыс. Робертсон және оның әріптестері бүйрек тастарының пайда болу қаупін бағалаудың нақты моделі жасады. Робертсон тобы бүйрек тастарының пайда болу қауіптің 6 факторын анықтаған. Қиындықтардың басты себебі жануарлар ақауызы деп танылды. Оның мөлшерін тұтыну бай елдер үшін әдеттегідей аталған тәуекел факторларының 4-тен 6-ға дейін белсенуі әкелді. Жануарлар ақауыз ғана емес. Итермелейді қалыптастыру тәуекел бүйрек тастар емес. Әсер етеді олардың қайта білім беру. Робертсон жарияланған жұмырындар оның бүйрек тастарымен ауыратын науқастарға көмектесе алатындығын көрсетеді. Олардың рационында жануарлардың ақауыздары бар тағамдары қысқарту. Бұл қалай болады? Адам белгілі бір мөлшерде тамақ тұтынатын кезде құрамында жануарлардың ақауыздары бар. Зәрдегі кальций мен оксалан концентрациясы күрт артады. Әдетте бірнеше сағат ішінде. Робертсон ғылыми зерттеу тобы жариялаған бұл өзгертулер көрсетілген. Зерттеуге қатысушылар күніне 55 жануар ақауызын және қосымша 34-ке жануар ақауызын тунес түрінде қолданды. Бүйрек үнемі кальций мен оксаланттың жоғарылауын ұшыраған кезде бұл бүйрек тастарының пайда болуына келу мүмкін. Бұл төменде келтірген Робертсонның 1987 жылы жарияланған 80-37 жалауынан алынған. Өзінде тамақтанудың әсересе жануарлардың ақауыздары бар тағамдардың рөлін атап өтті. Уралтайс немесе Уралатия бүйрек тастарының пайда болуы бұл әлемде деңгейдегі қиындық бұл сүт өнімдерін көп мөлшерде тұтынған кезде. Индустриалды дамыған елдердің көпшілігі үшін әдеттерде жоғары калориялы, төмен талшықты тағамдары жеу арқылы күрделене түседі. Зерттеу нәтижелері негізгі қауіп факторы ет ақауызын едәуір тұтыну екенін көрсетеді. Эпидемиологиялық және биохимиялық зерттеулердің нәтижелеріне вегетариандық тағамның көп мөлшері бар және аз калориялы тағамдарға көшу бүйрек тастарының пайда болу қауіпін азайтуға көмектеседі деп қорытынды жасауға болады. Болды сенімді түрде дәлелденсе, жануар азық-түлік ықпал етеді білім бүйрек тастар. Соңғы зерттеулер сонымен қатар білім беруді көрсетеді. Бүйрек тастары бос радикалдардың белсенділігінің салдары болуы мүмкін. Және құрамында антиоксиданттары бар өсімдік өнімдерін тұтынаған кезде оны болдырмауға болады. Осылайша тағы бір ағза, орган және басқа ауру жағдайында, атап айтқанда
бүйрек тастарының пайда болу. Біз асқасан мен өсімдік тағамдардың тұтынуының қарама-қарсы әсерін байқаймыз. Қиындықтың көзі. Адамдар жақсы көреді, жиі қабылдайды. Ол тиісті ретінде. Біз көзімізге ағзаның тірі бөліктері сияқты емес, техникалық құрылғылар ретінде қараймыз. Және лазер олардың денсаулығын сақтаудың ең жақсы құралы деп сенеміз. Алайда соңғы 20 жыл ішінде жүргізілген зерттеулер бұл техникалық құрылғындарға біздің тағамамыз қатты әсер ететінін көрсетті. Таңғы ас, түскі ас және кешкі ас көзінің екі жалпы ауруының адамуына әсер етеді. Катаракта және макулодистрофия бұл миллиондаған қарт адамдарға әсер етеді. Сіз оны дұрыс таптыңыз. Егер сіз өсімдік өнімдерін емес, жануарлардың жесеңіз, сіз соқыр болып қалуыңыз мүмкін екенін хабарлайды. Макулодистрофия 65 жастан асқан адамдардан көру қабілетінің қайтамсыз жоғалуын басты себебі. Атауынан көрініп тұрғандай, бұл аурудың мәні макула немесе макулалары жою болып табылады. Бұл көздің биохимиялық сүйіндік бөлігі сарттың келетін жарық энергиясы жүйке сигналына айналатын жер. Осылайша макула маңызды рөл атқарады және адамның көру үшін ол қалыпты жұмыс істеу керек. Макуланың айналасында май қышқылдары бар, олар сырттан келетін жарықпен реакция жасай алады және аз мөлшерде бос радикалдар шығарады. Жоғары химиялық белсенділікпен. Бұл бос радикалдар бұзылуы мүмкін, яғни көрші тіндердің оның ішінде макулының дистрофиясына, деградациясына әкелуі мүмкін. Бақытымызға орай біз үшін еркін радикалдардың әсерін көкөністер мен жемістерде кездесетін антиоксиданттардың көмегімен басуға болады. Беделді институттардағы тәжірибелі ғылымдар жүргізген екі зерттеуде дұрыс тамақтану макулодистрофиядан қорғай алатындығын сенімді дәлелдер келтірілген. Екі зерттеуде 10 жыл бұрын жарияланған. Барысында бір олардың ішінде диета, ал басқа уақытта қандағы қоректік заттар. Нәтижелері макулодистрофиядан туындаған соқырлық жағдайлықтан 70-80% дұрыс тамақтану арқылы болдырмауға болатындығын көрсетеді. Алғашқы зерттеу барысында 41-ден 55-ден 80 жасқа дейінгі 365 адам, жағдай тобы және басқа көз ауруын бар 520 адам бақылау тобы арасында салыстыру жүргізілді. Бізден болғандарыңызға рахмет достар. Осындай зерттеулер сіздер назарларыңызға. Әрине тақырыптың жалғасын келесі бағдарламада жалғастырамыз. Келесі бағдарламаға дейін сау болыңыз. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер. Соңғы жаңалықтар, қызықты факторлар біздің рубрикада. Әуелі байлық – денсаулық, екінші байлық – он саулық, үшінші байлық – ақ жаулық. Ал енді осындай радио парақшадан кейін не дейміз? Барлықтарыңызға денсаулықтарыңыз зор болсын деп тілейміз. Денсаулықтың өзгеруі кішкентай нәрселерден басталады. Осы мен біз берген кеңестер мен мәліметтер шын жүректен сіздер үшін қандай да бір болсын жәрдем берді деп үміттенеміз. Тыңдаушыларымызбен келесі радио парақшасына дейін қоштасамыз. Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем достар! Барлықтарыңызға «Шын жүректен сөйлесек» рубрикасына қош келіңіздер деп айтпақшымыз. «Шын жүректен сөйлесек» бағдарламасы әр түрлі қызықты тақырыптарға арналған. Шындығында «Шын жүректен сөйлесек» деген сөздің мағынасы екі достың, екі адамның ортасындағы шын жүректен сөйлесуі, бір-біріне сенуі, ашықтық пен шындықты білдіреді. Сол үшін біздің бағдарламалар әр түрлі қызықты тақырыптарға арналған. Дайындалыңыз жаңа қызықты мәліметтерге ие болуға. Ондай болса, кеттік.
шын сөздер. Сырласу. Қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Армысыздар, құрметті достар, құрметті радио тыңдаушыларымыз. Сіздермен бірге шын жүректен сөйлесейік бағдарламамыз. Қош келдіңіздер. Сіздермен бірге 25 керемет неке оқиға тақырыптарын бастаған едік. Соның бәрінде біраз кеңестер алып, бірге оқып, жаңа оқиғалардың анықтамаларын алған едік. Әрине, анықтамалардан қарағанда көбінесе кеңесті қарым-қатынастардың жайлы, күйеу мен әйелдің арасында. Соны жалғастыра кетсек, сіз көбінесе қай тілде сөйлесесіз? Осы дүниенің тілінде ме, әлде көктегі тілде ме? Бірінші түрінің тілі өлім, ал екінші түрінің тілі өмір әкеледі. Сіз әрбір жағдайда екі тілінің біреуіне сөйлеуге өзіңіз шешім қабылдайсыз. Тілдесу дегеніміз екі адамның өмірлерін біріктіріп, басқа адамның жүрегін әрі ой санасына жол ашып беретін көпір іспетті. Некеде тілдесу тек маңызды ғана емес, бұл өте қажетті нәрсе екен. Сөздерінің ерекше күші бар олар адамның жүрегін жаралайды, не оны сауықтырады, өмірді құртады, не оны нығайтып көтереді. Біз нығайтатын, көтеретін, жігерлендіретін, әрі сауықтыратын сөздерді ғана айтуға үйренуіміз керек. Біз біліп алғанымыздай үндемеудің, әрі сөйлеудің, яғни әр нәрсенің өз уақыты бар екендігін түсіндік. Сіз тыныш жерде отырып, жұбайыңызбен мәселе жайында сөйлесуге ең қолайсыз уақыт қандай екенін ойланыңыз. Ал ең қолайлы уақыт қандай? Сосын енді келесі сұрақ, неге? Жұбайыңызбен бірге қандай қиын жағдайда шырағаныңыз? Жайында қысқа мазмұн жазынды. Мысалы, жоғалшы деген сияқты қандай ауыр сөздер ауыңыздан шығатынын жазыңыз. Тоқталып, тынышталып, былай деп дұға етіңіз. Келі рух, енді мен бұдан былай осындай жаман сөздерді айтқым келмейді. Қорқыныш пен ашу ұзада туғызатын сөздерді айтпауға көмектеседі. Сұраймын. Маған екеміз туралы сенімге толы жақсы сөздерді айтуға, яғни көктегі тіліңді сөйлеуге жәрдем бере көрші. Исама сұхбатына сенім сұрадым, аумин. Сіз Құдайдың сөзін танып білу арқылы көктегі тіліңнің сөздегін көбейтіп аласыз. Өз жұбайының тілінде қалай сөйлеуге болады? Оған қандай жетістікке, қандай жетуге болады? Келіктапты бұл айтады. Өмірлерін сүйіспеншілікке байланысқан сияқты оның жолын қуандыр. Сүйіспеншілікті жеткізетін көп тілдер бар. Сіздің жұбайыңыз бір тілде сөйлеп, ал сіз болсаңыз басқа тілде сөйлеп шығарсыз. Ағылшын мен Қытай тілдерінің арасындағы айырмашылық зор болғаннан сіздің ішкі жан дүниелеріңіз әрі жолдасыңыздың сөйлейтін тілдерінің арасында да үлкен айырмашылық бар. Сіз ағылшын сөйлейтін жолдасыңызға қытайша қаншама сөйлесеңіз де, бір-біріңізді қалай қатты сүйгендеріңізді түсінбейтін боласыз. Егер бір-біріңізді қалай қатты сүйгендеріңізді түсінбейтін болсаңыз, сіз сүйіспеншілікті жақсы көрсеткіңіз келсе, онда біз жұбайыңыздың махаббатын тілін түсіне білуіңіз керек. Менің ақыл қорытынсы мынау. Махаббатының жанандай 5 ең негізгі тілдері бар. Солардың арқасында адамдар бір-біріне сүйіспеншілікті көрсетіп, соны қабылдайды. Ол сөздер келесі сұрақтарға жауап бергенде бір-біріңізді тілдерін біліп аласыз. Жолдасымның қай әрекеттері өзімді сүйіктіреді? Сенуіңді сендіреді, сезіндіреді. Оның істемегенін қайсы менің жүрегімді жаралайды. Өз жұбайыма көбінесе не талап етемін? Жылы және жақсы сөздер айтуымды ма? Бірге уақыт өткізуді ме? Ерекше сыйлықтар ма? Мені құшақтап қол тиюді ме? Әлде үй жұмысын істеуге көмектесуді ме? Мінеке осындай ойлар әрине. Соны жастап ойланып көріңіздер. Бірақ бар жерде тірлік бар. Біздің арамызда бірлік Құдайды білмейтін адамдарға оның сүйіспеншілігін көрсетудің жаратқан иенің тәсілін болып табылады. Некеде басқа бірлікті сауықтауға өмірдің өзге саласында осындай ғажайып мүмкіндік болмайды. Сіз екінші тарауларында естігендей некеге арналған
шағалып жоспар мен мақсатының арықтап алдық. Енді осы бағдарламаның аяғына дейін жеткенде, біз сіздердің мақсатыңызға қолдайтын күнделікті бастапқы ең негізгі жайында жана қалыптар жайында ойлауға ұсынамыз. Өміріңіздің ең басты әрі маңызды Құдайдың тығыз байланысы болу. Неге Құдай осыған аса маңызды көңіл бөледі? Сөз үшін оған барлық жағынан құрмет көрсету не мағынаны білдіреді. Сіз бен Құдайдың аралығында жақсы қарым-қатынас некеңізге, отбасыңызға, жұмысыңызға әрі басқа салаларыңызға қандай әсер етеді? Сіз қалған өміріңізде жұбайыңызды қолдауға әрі оған қызмет етуге шешім қабылдадыңыз. Балаларыңыз үйіңіздің тастап жұмысыңызды жаңдай болашағы өзгеріп, достар келіп кететін болады да. Ал сіздің некеңізде одағы өмірдің барлық мезгілдерінде болып қалады. Өз қарым-қатынасыңызға қарап тұрып қарайтын кездеріңізде ең жақсы достар болып қалды деп айта аласыз ба? Некедегі қай жолмен бірікті болған қалайсыздар? Сізде бірікке көз қарасыңызбен немесе іс-әрекеттеріңізбен зақым тіретін жағдай болды ма? Сонымен енді бағдарламаға сиыңыз. Ватан рие, темені және жұбайымды келі әрі сүйкімді болуға таңдап алдым. Өз жолдасым келі рухтың арқасында мерімділік, игілік, кішіпейілдік, мойынсыну, әрі шыдамдылықты көрсетуге ратығымды бере көр. Жұбайымның өмірінің сөздерімен де, іс-әрекеттерімен де жақсы етуге жәрдем берші. Бөлек болғанымыздан көрі, бірге болғанымыз жақсы екендігіне сенемін. Себебі бір-бірімізге күлденуге көмектесе алады екенбіз. Сені жақыннан танып білу үшін әрбір-бірімізге қызмет ету үшін ең бастысы сондан ретке келтіруге көмек беруді сұраймыз. Соның бәрін Иса Мәсіхтің атынан сұрап сиындық. Аумин. Осында кеңестермен құрметті достар, осы бағдарламамызды аяда кеп тоқтатамыз. Келесі бағдарламаларда келесі жаңа тақырыптармен күтіп, келесі бағдарламаларға дейін сау болыңыздар дейміз. Алтын сөздер. Сырласу. Қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Құрметті достар, барлық ең соңғы кеңестер аяқталған соң, біздің программамыз соңына келіп қалды. Осы біздің мәліметтер, осы рубрикада айтылған әрбір сөздер сіздерге өзінің қандай да бір пайдасын алып келді деп шын жүректен сенеміз. Және бұдан да көптеген рубрикаларымыз бар. Басқа рубрикаларымызда біздің зерттеулерімізде сіздер үшін тағы да қызықты мәліметтер дайын. Біздің шын жүректен сөйлесейік парақшамызда көптеген әдістер, ең соңғы кеңестер адамның нравственность жақтан, моральдық жақтан тазалап, байыта тұрған соңғы кеңестердің барлығын жаңарады. Сондықтан алдыңғы күндерде бізбен бірге болыңыздар. Өйткені барлық қызықтар алдыда. Бізбенен бірге болғандарыңызға үлкен рахмет. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Жан дүниеңді байытқан, жүрегіңді жаңғыртқан, өмірдің мағынасын ойландырған рухани жаңғыру рубрикасы. Ассаламу алейкум, біздің тыңдаушыларымыз. Келі кітаптың шындығын ашып берген қысқа бағдарламасына қош келдіңіздер. Барлығынан жоғары жаратушы біздің қарыңғылықта жалғыз қалдырып қойған емес. Өйткені ол келешекте не болу керек екенін келі кітаптың парақтарында ашып береді. Немесе, келіңіздер, бізге қосылыңыздар. Жаратушы бізге нен ашып бергенін зерттейміз. Сонда Құдай заңын бағынатындар мазаққа ұшырап, күллі жанға жек көрінішті болады. Тек жаратқан ені ғана олар күші мен қорған ете алады. Сынақтардан өтіп бейнетті женіп шығу үшін Құдайдың сөзінде жазылған. Оның еркін білу керек.
Сонда ғана олар Алланың мінезін көріп, оның билігін, пиғылын дұрыс түсініп, соған сай әрекеттер жасап, жаратқанды дұрыс құрметтей алады. Бұл соңғы шайқаста Құдай сөзінен сусындағандар ғана аяқтарына нық тұрады. Әрбір жан басы байлы шешім қабылдайтын кез келеді. Сонда сен Алланың дененің орындайсың ба? Не болмаса адамның дегенің көнесің бе? Мәсіхке деген сенімін мен Алланың парызын қорғай аласың ба? Мәсіх өлім жазасына ұсынулар алдында шәкірттеріне өзінің өліп, сонан соң қайта тіріліп, молладан шығатынын жайлы айтқан болатын. Ал періштелер болса, оның сөзінің елшілердің жүректерінде таңбаланып қалау үшін тырысқан. Бірақ римдіктердің езгісінен тезірек құтылғанлары келген Исаның оқушыларына үміттерінің қазығы болып табылатын құтқарушылардың масқара өліммен өлетіні жайлы хабарды түсіну өте қиыға соқты. Сол себепті сынақтан өту мезгілі оларға қапелімде келді. Бұл соққыға шыдамған олар жан жаққа батырып кетті. Ақыр тақаған кезде адамзаттың басынан өтетін өмір киелі жазбада анық жазылған. Бірақ көпшілік қауым бұл ақиқатқа дұрыс көңіл аудармайды. Қасірет мезгілін жұрттың басына күтпеген жерден тудыру үшін Ибіліс қажетті ілімінің таралуына барынша кедергі жасапты. Киелі жазбада біздің құтқарушымызға байланысты аяндар анық жазылған. Қара, хайуан мен оның мүсініне табынатындарға шығарылатын үкім барлық жандарға аяндарды мұқият зерттеуі керек. Себебі олар хайуанның мүсіні туралы дұрыс түсінік алып, одан қандай жол мен құтылуға болатынын білулері қажет. Өкінішке орай халық ақиқатқа құлағын тарс жауып алып, керісінше аңызға көбірек көңіл бөледі. Бұл жөнінде Паул былай дейді: дені дұрыс ілімді қабылдамайтын заман келді. Осы айтылған мезгіл жеткен секілді. Өйткені қазіргі заманның адамдары киелі жазуда берілген ақиқатты қабылдамайды. Оны тіпті мойындағандары да келмейді. Неге десеңіз, бұл ақиқат олардың үйренішті өмірімен сәйкеспейді. Шайтан олардың саналарын уландырып, өздерін қиялдарын, көздерін ашып жан-жақтарына қарауға шамаларын келтірмей тұр. Бірақ жер бетінде Құдай десе, ішкен асын жерге қоятын, оның дегенің бұл жұтпай орындайтын қалаулы халқы да бар. Олар үшін барлық ілімінің өлшеуші және көлі реформаның негізгі киелі жазба болып саналады. Ғылымдардың пікірлері, ғылыми тұжырымдарлар, доктриналар, шіркеулердің қаулылары, көпшіліктің дауысы оларды тіке жолдан тайдыра алмайды. Кез келген ілім Алла солай айтады деген Құдай сөзімен растаулы керек. Ибіліс жұрттың көңілін Құдайға емес, маңайындағыларға аударғысы келеді. Адам өзінің парызын білгісі келсе, киелі кітапты жеке басы зерттеу керек. Егер олар адамдарға қараса, атап айтқанда епископтарға, пасторларға, діни қызметкерлерге, имандарға, молаларға, қандай да бір ұстаздарға қараса, жақсы жолдың тайып, жаман жолға түсіп кетуі әбден мүмкін. Ал бастының күтіп тұратыны да осы. Мәсіх Иса жер бетіне келгенде көпшілік қауым оны қуана қарсы алды. Оның алдына ілім алды. Бұл халықтың ішінде көптеген діни қызметкерлер де болды. Бірақ басты діни қызметкерлер мен халық көсемдері оны қабылдамады. Оның Құдайдың рухани ұлы екенін әдейілеп жіберілген елші екенін мойындалмады. Халықтың көкейінде неге ол елші болса, кітап адамдары мен парышшылар оны қабылдамайды. Егер ол шынымен де мәсіх болса, айтулы тақуалар оны қабылдамас па еді деген ой туындады. Соларға қараймыз деп жүрген Израиль халқы өздерінің құтқарушыларын танымады. Сол кездегі жаман рухпен қаруланып алған діни басшылар секілді сырт көзге қарағанда мейірбан болып көрінетін адамдар қазірде аз емес. Айтулы жандар киелі жазбада беріліп тұрған қазіргі заманға қатысты ақиқаттары оқымайды. Олар өздерінің қатарларының көптігіне риза болып, байлығы мен атағына
мастанып, сенімдері басқалардан өзгеше. Ілімдерді кенінен қолдау таппай тұрған ақиқатты. Жақтаушы аз топқа жек көрушілермен қарайды. Қолдарында заңсыз тиген кітапшылар мен паршылар қонуққан билік яхудилердің батырып кетулерімен аяқталып қана қоймайтын. Иса жақсы білген болатын. Ол көрген көзбен барлық ғасырларда да ғибадатхананың кесірі болған әр ұжданың үстінде ойнақтайтын адамның билігінің дәс көтерілісінің көріп тұрады. Сол замандардағы істердің үлгі етуге келмейтінін кітапшылар мен паршылар жайлы әңгімелер киелі жазбада келер ұрпаққа насихат етіліп қалдырылған. Рим католиктің шіркеуі киелі жазбаны талқылауға дін қызметкерлерінің ғана құқығы бар деп есептейді. Реформация киелі кітапты барша халықтың қолына ұстанғанмен Римнің барлығына мойындатқан ұстанымдары бойынша басқалар да сол секілді протестант шіркеулері де адамдарға киелі кітапты өз бетінше зерттеуге кедергі жасайды. Олардың айтуынша, шіркеу киелі жазбаны қалай талқыласа, халық оны солай қабылдау керек. Мындаған адамдардың шіркеулердің доктриналарына қарама қайшы келетін ақиқатты қабылдауға батыл дары бармайды. Киелі жазбадағы жазылған анық ақиқаттарға қарамастан көпшілік жандар діндарлардың сөздерін мүлтіксіз қабылдайды. Кейбіреулер құтқарушының сөздерін көңілге аудармайды. Сол діни қызметкерлер не айтса, соған сене береді. Сол қызметкерлердің өздерін күнәсіз деп кім айта алады? Олардың тартылып жатқан ілімдерін киелі жазу құптамасы қалайша оларға сенуге болады? Құдай сызған ақиқат жолымен жүру үшін де адамдарға ерлік керек. Киелі жазуды өз бетімен зерттеу еретіндерін жалған ілімінің құрбаны болып қала береді. Мына осы уақыт тез өтіп кетеді екен. Біздің бүгінгі рубрикалардың аяғына да келіп жеттік. Ақпаратымызды, парақшамызды қазір ғана бастаған сияқты едік. Соңында да келіп қалдық. Уақыт деген тегі білінбей өтіп кетеді екен. Бүгінгі 24 сағаттың алтындай жарты сағатын бізге бөліп арнаған үшін рахмет. Егер де өткен сфераларда пайдалы кеңес алған болсаңыз, біз өзіміздің мақсатқа жеткеніміз. Кеңестерді қолданам десеңіз, өзгерістерді кішкентай қадамдардан бастап, іске асыра беріңіздер де, жасағандарыңыз үлкен-үлкен жетістіктерге жете берсін. Шын жүректен әрбір берілген кеңестер, сөздер сіздерге пайдасын әкеледі деп сенеміз. Сіздермен бірге кездесулерімізді сөзсіз түрде асыға күтеміз. Сәтті күн тілеп, сіздермен ұзаққа қоштаспай, келесі кездескенімізше тек қана сау-саламатты болыңыздар дейміз. Достар, біздің базарма бойынша сұрақтарыңыз болса, әрине сіздерге керекті анықтама керек болса, біздің WhatsApp номерімізге хабарлассаңыздар болады. +1 301 760 60 70. Я, достар, сіздер қателеспедіңіздер. Бұл біздің номерлерге ұқсас болмаса да, бұл WhatsApp номер арнайы. Хабарласыңыздар, сұрақтарыңызды қойып тұрыңыздар, анықтаманы алып тұрыңыздар. +1 301 760 60 70 WhatsApp номері.